бүгін міне. О, кім адам, братан? Мен облыс прокурордың орынбасары Тұрмағамбетов деген жанда мен. Аха. 12-ші февральдан бері, аха, бүгін 20-ші. 11 күннен бері сіздерге мүмкіндік жасап жатырмыз. Барлық мүмкіндік берілді сіздерге. Жастар сарайында 8 рет сыйып болды. 8 рет мероприятия өтіп отырған шараларда өтпей жатыр. Бүгін мына жердің барлығында қарандар астарында да адам сыйлау керек. Бұл ешқандай да бейбіт митинг емес. Бұл ешқандай бейбіт жиналыс. Таңертең айттыңыз сіздер бейбіт жиналысын қалай өткізу керек екенін да. Мына бейбіт жиналыстың түрі осы ма не? Балапат сөйлеу, түкіру, темекі. Осы дұрыс па сіздердікі? Бәрін камераға түсіріп алдық. Тыңдаңдар, шоу мен сіздер тыңдадыңыз ғой, адам таңертең тыңдаңдар мені. Тыңдаңыз. Тыңдаңыз. Бәрін камераға түсірдік біздер. Жоғарыдан, төменнен де ескертіп қояйын да. Тыңда мені. Тыңда мені. Мен сіздерге ескертіп жатырмын тағы да. Ешкім қорыққан жоқпын. Фактіні айтып жатырмын. Фактімен сөйлеп жатырмын да. Барлық фактімен сөйлеп жатырмын. Мен сіздерге жалмасып тағы айтамын. Мирный собрание былай болмайды. Бейбіт жиналыс, тыңда мені, тыңда мені. Тыңда, тыңда. Тыңдаңыз, тыңда. Келдім ғой, шақырғаннан кейін келдім сіздерге. Что, ажиотаж болмасын деп па? Бүкіл правоохранитель органдары аяғына тік тұрып жұмыс жасап жатыр сіздер үшін. Осы жерде халықтың арасында провокация болмасын деді. Мынандай болмайды жігіттер, мына дұрыс емес. Қазақ десең өзіңе тиеді дейді да. Мына болмайды жігіттер, мынандай мынау мал қора емес қой. Ағамыз 10 күн болды жүрген. Тыңда. 10 күн болды. Темекі шегу бола ма не? 10 күн болды ғой. Темекі шегу бола ма айтшы маған қоғамдық жерге. Темекі қоғамдық жерге тыңда. Қоғамдық жерге орнында темекі шегуге болмайды заң бойынша. Заң кімге жүреді сонда? Тыңда. Енді система бұл мәселе. Неге аналарға жүрмейді? Тыңда. Ешкім сені деген жоқ. Шу алама тыңдаңдар мені. Жігіттер сендер жарылмашып тұрмын мен айтамын. Сіздер мына жерге түкіруге болмайды. Сізге ертең мен әкімшіліктен шегіп тұр адам суретке түсіріп жіберейін. Болады, тартамыз. ДГСқа жіберіңіз, департамент госслужбаға жіберіңіз, тартады сізді қолымдарына. Жоқ, аға, біз сізге бір сөз, аға, бізге жұмыс не істеп қойшы, аға, тездетті. Мына қара, мына темекі. Керей, аға, иә, кешіріңізші, аға, жұмысқа жібере қойшы, ішке айта қойшы, баласам ас жатыр, аға, түсіне қойшы, аға. Қоғамдық орында темекі шегуге болмайды, балапыт сөйлеуге болмайды, түкіруге болмайды, насай лақтыруға болмайды. Қазір кеткеннен кейін жерді шегіңдерші, кейін шегіңдерші, көрсетемін сендерге. Кейін шегіңдерші, көріңдерші мына өз көздеріңіз. Осы дұрыс па айтыңдаршы? Осы дұрыс. Осы дұрыс па айтшы? Осы дұрыс па? Біз тағы көруге болмайды айттым сізге. Бұл түкіру жайлы әңгіме емес қой. Аға прокурор, сіз өзі қоғамдық орында да? Тыңда, қоғамдық ол сол жайда емес. Бізді кіре аға жұмыс сайтына қойыңызшы. Иә, түсіндік аға. Кешіріңіз, сұраймын, кешіріңіз аға. Қайталанбайды аға. Өтініш, бала шағам ас жатыр үйде аға. Түсіне қойшы аға. Ескерту кешеге ескертемін жігіттер. Бірде бір қоғамдық тәртіп бұзылмайтын болсын айттым ғой сіздерге да. Ертеңнен бастап, ертеңнен бастап мұны мен санамаймын бейбіт жиналыс деп. Бұл бейбіт жиналыс емес. Жарайды. Бұл бейбіт жиналыс емес. Ескерту тағы да. Бейбіт жиналыс емес. Оқыңдар заңды, бар оқыңдар, қараңдар. Ескерттім, мына болмайды. Балапыт сөйлеу, насвайды түкіру, темекіні лақтыру қоғамдық орында. Ол мені сыйламау. Өздеріңізді сыйламау. Мен сіздерге жарымаш бес қорқытқан жоқпын сіздерге. Мен фактімен сөйлеп тұрмын. Бұра менің телефонымның ішінде бүгін 32 маған келіп түсті. 32 түсті, иә? 32, иә? Менде полный основание бар. Сіздерді әкімшілік жауаптылыққа тартуға менде основание, негіз бар. Бірақ ескертемін сіздерге, бәріңіз қарагөз қазақтың балдарсыңдар. Дұрыс па? Штраф төлейді ма сонда? Немен төлейміз аға? Немен төлейміз аға? Қамалмаймын одан аға. Сөйлейін деп тұрғаныңыз керек. 2 мәрте төлейміз. 100 теңге таба алмайсың аға, 100 теңге. Жігіттер, болды. Е, аға, бір сөз айтсайшы аға, бізге жұмыс тауып беріңіз, болды. Кетеміз біз. Қарауымыз болмайды. Қойшы сен сөйлей бер. Мына жерде сөйлейсің, давайте послушаем. 5 6 7 әйел адам бар да? Барлығын қатысып отырмыз камераға. Неге? Біреудің артынан түсу емес ешқандай. Билік пен халықтың арасында от құюшылар бар, провокаторлар да, әйелдер. Әйел адамдар, ескертіп қояйын, провокацияға берілмеңдер. Иә, дұрыс айтасыз аға. Азаматтар тұрған жерде әйел адамдар сөйлемесін. Дұрыс айтасыз аға. Дұрыс па? Мына жігіттер, мына кешегі неге мен мына халыққа риза болып тұрмын ба бір жағынан, кешегі келген мына комиссияның ішіндегі 16 адамның 12-сі еркек адамдар да, ер азаматтар, мен соған риза болып тұрмын. Ол сіздердің тектіліктеріңізді, негізгі масса ер жігіттерді тыңдаңдар. Ол жігіттердің 16 жігіттің мына 16 кісінің комиссиясында қауіпсіздігін мен қамтамасыз етемін. Олар 16-сының. Не үшін? Не үшін? Не үшін істейміз олар? Не үшін? Да, мен сізге айтқан жоқпын. Мен өзім қауіпсіздігін қамтамасыз етуге тиістімін. Неге? Жаңа ол жігіттер мына жерден шықты, тыңдаңдар да, мына жерден шықты. Халықтың арасына кірді, адамдар қысып жатыр, айқайлап жатыр, айтпай жатқан сөздер жоқ. Тыңда, балапыт, мен білмеймін. Балапыт сөз айтып жатыр да, олардың барлығы мен көрдім мінекей. 16 адамның төртеуіне қатысты оказан давление сіздердің тараптарыңыздан. Мұны кім екен? Бірақ камераның ішінде барлығы бар да. Олай болмайды жігіттер. Біз түсінбейміз, біз айттық да, добровольно араларыңнан халықтың қалаулыларын
сайлай деп айтып тұрсыз ба? Біз сайлаған мен ешқайсысын танымаймын 16-ны. Апайларды да танымаймын. Ағайларды да танымаймын. 16 кісі шықты ғой. Біз соны жұмыс жасаймыз. Бола ма? Жоқ, бізге керек емес. Болады ғой. Жұмыс жасаймыз біздер. Болды. Мынаны көтермейсіңдер. Қоғам тәртіп болмайсыңдар, бұзбайсыңдар. Үйіңізді тарайсыңдар. Талап солай. Талап ассан, талап солай. Үй арсак, тамағы жоқ аға. Шулама болды. Тамағы жоқ аға. Сенбесең кет, барайықшы. Айтсыншы, братишка. Тыңда. Айтсыншы. Комиссия жұмыс жасап отыр. Тыңдаңдар. Ескерттік қой, а? Сіздердің ысырып-тыстап мен тек қана темекі мен аса жаңылып қалған жоқпын. Мен общий масштабын әңгімені қозғап отырмын. Дұрыс па? Барлық ойламаңдар тек қана. Мен айттым ғой тағы да. Мен де мұнайдан шыққан адаммын. Мен бірден мұндай күйге жеткен жоқпын. Покровский вагонға. Дұрыс па? Мен 10 жыл қара жұмыс шыққан адаммын. Мен 5 жыл капремонтта жасаған адаммын. 5 жыл ұлттықта жұмыс шыққан адаммын. Тыңда. Дұрыс. Дұрыс қой, бірақ олай емес. Дұрыс, өзінікі өмір баяны. Мен тыңда, мына жігіт айтып отыр маған да, аға мен жағдайын үйретіп жүрмін, нан жоқ деп отыр да маған. Нан жоқ дегенмен түсіндіріп отыр. Нанның қалай келетінін. Нан маңдай жұмыс қалмасына болды шығама. Нан маңдайдың терімен, мұрынның боғымен, көзінің жасымен келу керек нан деген. Дұрыс па? Сіз тәтті болады. О, аға, біз саусақ бірдей емес, аға. Болды. Болды, шығамайсыңдар. Айттым ғой. Сіздердің заманыңыз, сіздің заманыңыз, қазір заман басқа. Тыңдаңдар, жігіттер. Мен сіздерден бөлінбеймін. Тыңдаңдар, мен сіздерден бөлінбеймін. Халық билікте бөлінбеңдер. Екеуі де бір кісінің баласы да. Мен күні кеше халықтың арасында болдым. Бүгін билікте жүрмін де. Айттым ғой мана. Халықтың біздерде хақысы бар да. Халықтың амандығын қамтамасыз етуге мен тиістімін. Мені бас прокурор жіберді осы жерге. Мені облыс прокурор жіберді. Мені облыс әкімі жіберді. Мына жерде араздықшылық болмасын. Халық отқа суға түсіп кетпесін деп та маған. Мен соған жауап беремін. Сізге ал енді да. Енді сіз бізге қандай результат бересіз? Кім? Сіз өзіңіз сұрап қойып тұрсыз ба? Жоқ, қандай біз жұмыссыздықтан қалай шешеміз? Сізге мен неше 99 дедім, 100 дедім. Айттым, комиссия құрылды. Бүгін бізде болды. Облыс әкімінің алдында тыңда, тыңда. Облыс әкімінің наны жоқ. Тыңда. Комиссия неше күнде шешті? Облыс әкімінің алдында болды, тыңда. Облыс әкімінің алдында протоколдың решение қабылданды. Сіздерге бәрі ескертілді. Ол мәселені қозғамаңдар. Мекеме ашып береді, одан енді тоқ көтер аға. Сол кісілерден сұрандым. Бейбіт мекеме жасау үшін. Мекеме ашып береді ғой, тоқ көтер комиссия құрылса. Түсіндірді. Сіз бүйекпен сыйға шығармаңыз. Сұрақты кішкене нормально қойыңызшы. Жоқ, комиссия құрылды деп тұрған жоқсыз. Иә, оны мекеме ашатын сөз ба не? Енді мекеме комиссия құрылады деген сөз, мекеме ашады деген сөз ба не? Немене сіз отырып сұрақ қойасыз? Жоқ, сізге сұрақ не үшін құрылды комиссия? Ал сізге сұрақ не үшін құрылды? Айтыңызшы бір сөз. Сіз айтыңызшы. Сіз айтыңыз. Кімнің жағдайы жоқтар? Тыңдашы, кімнің инициативасы айтшы маған. Сен айтшы. Сен халықтың мүшесің ғой да? Кімнің қазір рабочий комиссияны құрамыз деп кімнің инициативасы айтшы? Менің кім? Жоқ, енді құрылды да кәп. Кім құрды айтшы оны маған? Кім? Қандай адам жұмысқа алады? Мен айттым ба деп құрды? Мен айтуға проблемам жоқ заң бойынша. Ол комиссиядағылар да. Комиссияны құрады деген халықтың өзі құрындар. Құрмаймыз деп айттым маған. Құрылды кезінде, осыдан 5 күн бұрын құрылды. Мен білмеймін ол кезде, мен болдым. Ол басында халықтың сөзін сөйледі. 5 күн бұрын құрды. Комиссияға сендіңіздер, енді жұмыс жоқ. Сенбейміз біз комиссияға. Комиссия керек емес бізге. Комиссия керек емес. Комиссия керек емес бізге. Жігіттер. Бәрі келем аға. Сіздерге тағы ескерттім да мен. Аға. Әкімшілік құқық бұзушылық осы жерде құрып қалды. Барлықтарыңыз әрекеттеріңізде барлығы бар. Ескерттім да. Мен сіздерге ағалық ақылым. Жарайды, жарайды. Ағалық ақылымда жігіттер бұлай болмайды. Болмаса. Олай болмайды. 21-ші ғасырда өмір сүріп жатырмыз. Тұра тұрын. Былапыт сөз. Арақ. Темекі, пиво, насыбай болмайды мына жерде. Тағы ескертемін. Қоғамды қор. Аға, бір сұрақ қойсам бола ма? Жақта ешкім насыбай, арақта ешкім жоқ. Аға. Иә. Мінекі ерте ютубқа шығарамын. Өзің ішкен бәрі бар. Барлығы бар. Бәрі бар. Ағасы ішкен арақ. Бірақ ескертемін ба сіздер? Әлде мүмкіндіктеріңіз бар. Ескертемін. Бірау сөз айтып жүрсеңіз, оады аға, жұмысқа жүрмейді де енді. Жұмыс жасасаң бет. Аға. Айтып тұрмын ғой, түсін. Бауырым. Кешірші. Мен саған түсіндіріп тұрмын ғой, комиссия құрылды ма? Иә, айттыңыз. Соған өздерің ұсынған жігіттер ма? Менің туысым ба ол, айтшы маған. Мен танимын оларды. Мына жақ келіп біздің минустарымызды айтып тұрып та, мен сізге айтсақ енді. Өздеріңнің тағы да проблемаларың болса, комиссияға жазып беріңдерші, көтерсін біздің алдымызға келіп, не проблемасы басқа. Мен оны ешқайсысын танымаймын, дағы айтамын. Мен айтқан жоқпын комиссия құрайық деп. Комиссияны құрайық деген өздерің ұсынған жігіттер қара көздер құрайық деген. Менің қарсылығым болған жоқ заң бойынша, құрылсын дедім, болды. Мен ешқайсысын танымаймын олар, ешқайсысын танымаймын. Комиссияға керек емес а. Халыққа да. Қысқасы не істеу керек енді, Карх? Сіз... Не істеу керек ал халыққа? Кімге? Халыққа ал, міне, мысалы сұрақтар қойып тұрмын. Сіздің әңгімеңіз... Комиссия құрылды, жұмыс комиссиясы, ол өзінің жұмысын бастап кетті ғой енді. Істелу керек, жалғасу керек, бұлар результатты күту керек қой. Дұрыс емес па айтуым? Құрылдар результаты. Ойындан соқпайсыңдар ма, мына кісіні танисыңдар ма? Мақсатты. Жоқ, результат болмайтын біліп тұр. Болды ғой жаңа осы жерде. Болды ғой жаңа. Олай біздің айтқан ұсынысымызға айтпай тұр ғой ішке. Жоқ. Сіз қидырып келіп отқан жоқсыз. Тыңдаңдар, былай ғой мәселе, мен тағы ескертіп айтамын. Анадан бері айтып отырсыз да. 16-шы жылы жер бойынша көтеріліс болды халықтың арасында. Сол кезде халық айтты. Давай былай мәселені шешейік.
сіз жақтыда билік жағынан кісілер қосылсын, депутаттар, парламенттен жазушылар, ақындар халықтың арасында бір 30-40 кісі алсын деп кезінде. Дұрыс па? Үлкен республикалық комиссия құрылды. 3 ай жұмыс жасады. Шешті ғой. Арбада сынған жоқ. Өгіз де өлген жоқ мында. Өгіз үшей. Ол жер бойынша мәселе, тыңдаңыз. Ол мәселе. Иә, жер бойынша. Ол қазір жұмыс бойынша тыңдаңыз да. Өздеріңіз айттыңыздар. Жаңаөзеннің арамыздан тағайындалды. Ол менің инициативам емес. Бірақ мен қарсы болуға правам жоқ заң бойынша. Адам өлмей өлді шешілген жоқ. Адам өлмей шешілген жоқ қой іште. Кім? Адам өлді. Сол адам өлмей. Асан. 2011 мен сізге жер жөнінде айттым. Жер жөнінде комиссия бойынша, жер мәселесі бойынша комиссия құрылды. Мәселе оңынан шешілді. Дұрыс қой? Қазір халыққа жаныңыз ашитын болса, шындықты айтатын болсаңыз, сіз неге тіке айтпайсыз? Мен жасаппын сізді. Тіке айтыңыз. Жоқ, айтшы, мен нені жасаппын сізді? Ол мынаны түкірген, мынаны биткен. Дұрыс па? Дұрыс па? Жақсы, біз халық дұрыс емес. Дұрыс па? Жалпы дұрыс емес. Сіз мынаған әкелмей, конкретті жұмысы жоқ деп келіп отыр адамдар. Неге соны айтпайсыз? Жегірден бері жұмысты мәселе көтерген білесіз бе? Бірақта ол. Ол ашпапты. Ішім тұрады. Енді білмейміз. Мен білмеске керекті. Бірақ аға бірге айтты. Аға мына жақта түкірмейміз деп сонда келесі оды арғайды жүре береміз ау сонда мына жақта жұмыс жоқ кілем киіп жеп аға. Комиссия деп айттыңдар жаңа сізге тағы да. Енді ол комиссия бар ғой қазір. Аға ол қашан? Қашан комиссия? Қашан комиссия? Қашан шешеміз? Комиссияда үміт жоқ екен халық біліп отыр. Ертең бола ма? Бір сағат болып кеткен, ешкім көрмеген. Атың кім сенің? Тұрман мен Нұрлан тыңда. Шайтан ғана үміт дейді пе кетіп қана? Иә. Бәріміздің жақсы жерден үмітіміз бар. Үміт болса кетіп қалады ғой осы адамдар. Бәріміздің де үмітіміз бар жақсы нәрседе. Бәріміз жұмаққа кіргіз. Үмітсіз деп қана шайтан дейді. Үмітіңді үзбесе. Провокация тоже чистой воды. Провокацияға берілді бе? Сондай не деп ар жақтан былай тыңдай берші или бар өзім не түсіріп тұрмын ғой енді барып дәл қасына барып өзім түсірдім ғой енді сен халықтың капюшонын аясың ба не апа сен бізді түсіріп тұрған шығарсың ғой су халықсың бар қай жерде халықсың ар жаққа барсың ақылы бірінші бізді түсірмеймін ол сен қайдан қоғам тәртіп бұзбаңдар бейбіт жиналыстың өзінің тәртібі бар оқыңдар ашыңдар әділет деген заң бар қараңдар қарсылық жоқ бірақ мынау сөз манағы анасынсы шешесінсі ол болмайды олай жігіттер олай болмайды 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 бар болса үйіңіздің ішінде айтыңыз қарсылық жоқ әйеліңізге айтыңыз досыңызға айтыңыз бірақ қоғамдық орында айтуға болмайды неге мына жерде жас балдар мына жерде мен жұмыс жасап жатырмын мына жерде үкіметтің машинасы келіп жатыр мына жерде комиссия келіп жатыр қонақ келіп жатыр астанадан да біздің уровнымыз қайда